Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев халыққа жолдауының 5-ші бағдарында заң мен тәртіпке тоқталды. Қоғамда заң үстемдігі берік орнығып, сот төрелігі әділ атқарылуы қажет. Осыған орай қазылар қауымын шұғыл түрде қайта іріктеп, жаңартып жасақтау керек. Сосын судьялар өзінен жоғары тұрған әріптестеріне тәуелді болмау керек, деді президент. Мемлекет басшысының бастамаларын өңірдегі қазылар қауымы да қолдап отыр. Азамат Боранбаев облыстық соттың судьясы қызметінде жұмыс істеу үшін Батыс Қазақстан облыстық соттармен өзара іс-қимыл жасау жөніндегі кеңеске өтініш жазған. Бұған дейін 45 жасар Азамат Мырза нөмір 2-ші соттың төрағасы болып қызмет жасады. Ол қазіргі таңда мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотының судьясы болып жұмыс істейді. Президент тапсырмасына сәйкес судьяларды іші-тірі қадағалап, тексеріп, іріктеу қажет. Тамыз айында жарияланған конкурсқа қатысып атырмын. Ол бойынша Батыс Қазақстан облысы сотына үміткер ретінде, кандидат ретінде арыз бердім. Енді бүгін бір этап ретінде осы бүгін қоғамдық кеңес бойынша осы бүгін өттім, оны нәтиже алдым. Себебі қазір уақытта президент, біздің Қазақстан Республикасы президентіміз жоғары соттан өте талабы қаттан қойылып жатыр. Батыс Қазақстан облыстық соттармен өзара іс-қимыл жасау жөніндегі кеңес бір жылдай жұмыс істейді. Оның құрамында тәжірибелі заңгерлер, атамекен кәсіпкерлер палатасының өкілдері, түрлі саланың мамандары мен журналистер бар. Осы кеңесте жұмысқа жаңадан қабылданатын судьялар немесе өзге ел аумағында сот жүйесінің өзге қызметіне ауысатын жандармен сұхбаттасады. Осы жолы комиссия 36 адамның өтінішін қарады. Кандидатуры действующих судей. Соттармен өзара іс-қимыл жасау кеңесінің отырысында судья болып жұмыс істейтін немесе судья болғысы келетін үміткерлермен сұхбаттастық. Олар сот жүйесінде басқа қызметке ауысып, немесе Батыс Қазақстан облысы мен елімізде өзге аумағында бос орынға тағайындалуы мүмкін. Қазіргі таңда кеңестің төрағасы сайланады. Кеңес отырысында үміткерлерге түрлі сауал қойылып, сұхбаттасамыз. Кейін кеңес оң немесе теріс нәтиже шығарады. Жалпы судьяларға қойылатын талап күшті. Оның мінездемесі жақсы болуы керек. Үміткерлер әдеп нормасына қайшы әрекетке барса, кеңес бірден теріс нәтиже шығарады. Кеңес бұл судьяларды іріктейді. Кәсіби біліктілікті, адамгершілігі мол маман іріктеуден өтеді. Мемлекет басшысы соңғы жолдауында сот жүйесіне ерекше тоқталды. Ол адам құқықтарының сақталуы мен соттың ықпалын күшейтуді тапсырды. Сол себепті сот жүйесін жаңарту қажет. Судьяларға қойылатын талап та күшейді. Олар кәсіби білікті, жұмысына адал әрі жемқорлықтан ада болуы шарт. Жолдауда әкімшілік әділдіктің қолдану аясында кеңейту қажет деп айтылды. Әкімшілік соттың судьясы еліміз бойынша 27 мың іс қаралды дейді. Оның 55% сотқа шағымданған жеке немесе заңды тұлғаның арызын қанағаттандырыпты. Бір жыл бұрын әкімшілік рәсімдік процестік кодекс қабылданған еді. Мемлекеттік органдар мен әкімшілік органдарда лауазым тұлғалармен соттасқан кезде жеке және заңды тұлғалардың заңды мүдделері мен құқықтары қорғалды дегенді білдіреді. Президент те бұл туралы айтып, және әкімшілік әділет аясының кеңейетіндігі жөнінде айтты. Әкімшілік әділет бойынша қаралатын істердің санының көбейетінін және бірнеше деликтілердің қаралуы осы әкімшілік әділетке берілетінін айтты. Сот жүйесіндегі реформа келешекте де өз жалғасын таппақ. Жүйедегі жаңашылдық ашықтықты қамтамасыз етуі тиіс. Сонда ғана сот төрелігі тиімді болмақ. Бұл пікірде жергілікті судьяларда қолдап отыр. Ажар Хамитова, Алтынбек Тынышқалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.